Таяуда түнгі сағат 10 шамасында полиция және жедел жәрдем дәрігерлеріне Рысқұлбеков көшесінің тұрғындары хабарласып көмек сұрайды. Осындағы жеке үйлердің бірінің құрылысын басында қайғылы жағдай орын алған. Үй иесіне көмекке келген жолдастарының бірін тоғырыпты. Ол болгарка аталатын құралмен жұмыс істеп жатқанда жалаңаш электр сымы қолына тиіп кеткен. Өкінішке орай дәрігерлер келгенше жәбірленуші оқиға орнында мерт болды. Қазір бұл оқиғаны Әл-Фараби полиция бөлімінің анықтаушылары тексеріп жатыр. Ордабасы ауданында жаңа шағын басқару орталығы іске қосылды. Бұл орталықта облыстық ішкі істер департаментіне қарасты жедел басқару орталығының принципімен жұмыс істейді. Әзірше аудан орталығы Темірлан елді мекенінде 12 бейне бақылау камерасы орнатылған. Олар ең маңызды саналатын қоғамдық орындар, мектеп, базарлар мен ірі көшелердің бойына қойылған. Біз ауданда тағы бір шараны қолға алдық. Ол аудан орталығында бейне камераларды қою арқылы қылмыстың алдын алу, бұзушылыққа нөлдік төзімдік қағидасын іске асыру мақсатында аудан бюджетін 12 миллион теңге қаржы бөліп, кіші жедел басқару орталығын құрдық. Бейне бақылау жүйесі соңғы үлгідегі бейне камералармен жабдықталған. Өздігінен 360 градусқа айналып, ауа райы нашар кезінде де көріністі орталыққа анық етіп бере алады. Түнгі көрсетілім режимі де бар. Қазірдің өзінде 3-4 құқық бұзушылықтың өзін анықтап қойдық та, қазір патруль балдарын жіберіп жатырмыз. Қазір бұл 10 минуттың ішінде. Сондықтан өте пайдалы нәрсе, әрі жалпы мынау нөлевая терпимость дейміз ғой. Соны парктерде, мектептің алдарында барлығы 10 жерге камера қойылып жатыр. Оның бәрі шамада, бәрі керек деген ойдамыз. Ордабасы ауданының басшылығы жылдың соңына дейін тағы да 5-6 ірі ауылдарда осындай шағын орталық ашуды жоспарлап отыр. Бұл өз кезегінде қылмыстың алдын алуға сеп болады, дейді әкімдер. Күндіз сағат 3-тер шамасында төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына 11-ші шағын ауданының тұрғындары хабарласады. Олардың айтуынша көрші пәтерден көмек сұраған әлсіз дауыс естіліп жатыр. Бұл пәтерде жалғызілікті қария тұрады. Оқиға орнына келген құтқарушылар 2 минуттың ішінде есікті бұзып ашып ішке енді. Сөйтсе көмек дер кезінде жеткен екен. Зейнеткер белгісіз бір себептермен өзінің жуынатын бөлмесіне құлап қалған, сөйтіп бірнеше сағат бойы жатып қалыпты. Құтқарушылар оны төсегіне жатқызып, оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлерінің қолына тапсырды. Ал кешкі сағат 6-лар шамасында осы құтқарушыларға Шымкенттегі Тараз ауданына баруға тура келді. Осындағы тұрғындар хабарласып көмек сұраған, айтуларынша жеке үйдің ішіне жылан кіріп кетіпті. Бірнеше бөлмені аралап шыққан құтқарушылар шақыртусыз келген қонақты жуынатын бөлменің кафелінің тесігінен тапты. Осында жеткенше бауырымен жорғалаушы бірнеше бөлмеден өткен екен. Жыланды ұстап алған құтқарушылар ешқандай адамға зиянын тигізбестен айдалаға алып кетті.